Америка дүкендерінде енді алмамен есеп айырысуға болады. Қалауын тапсаң қарда жанар, Apple жанкүйерлері Apple Pay-ді ақыштан тыс жерде қолдануды үйренді. Skype ұсынған жаңа мессенджер жобаның басы сәтсіз болды. Бәріңе сәлем! Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабар барысында телефонды арнайы терминалға жақындату арқылы төлем жасауға болатындығы жайында айтатын боламыз. Apple жанкүйерлерінің қуанатын жөні бар. Мәселен, ақшта Купертин корпорациясы ұсынған төлем жүйесі енгізілді. Әрине, нарықты толығымен қамту мүмкін емес, бірақ осы бағытта жұмысты жандандырамыз, дейді компания өкілдері. Жаңа iPhone таныстырылған уақытта Apple-дың Pay төлем жүйесі туралы ақпар болған еді. Енді міне жоба іске қосылды. Шоттағы ақшаны дүкен шотына аудару үшін қолдағы 6-шы iPhone-ды арнайы терминалға тигізу қажет. Егер iPhone-ыңыз ескі үлгінің бірі болса, бұл жағдайда онлайн төлем жасауға тура келеді. Мәселен, жаңа төлем жүйесін пайдалану үшін жаңа iPhone сатып алуға шығынданумен қатар Apple Pay-ді қолдайтын банктер мен PayPass терминалдар саны тым аз. Санап көрсек, бұл ақш нарығының 5% ғана екен. Әрине, купертиндықтар болашақта бұл көрсеткішті өсіруді көздейді. Өйткені компания ұсынған жүйе несие картасымен қолма-қол ақша салынған әмияннан қарағанда қауіпсіз болып келеді. Сіздің шот туралы мәлімет бұлтты қызметте және құрылғының жадында сақталады. Сондықтан төлем жүйесі ақшасы бар әмияннан қарағанда қауіпсіз болып келеді. Әрине, бұл ретте смартфон ұрланғанына қарамастан, Apple дербес мәліметтің сақталатындығына кепілдік береді. Айтпақшы, Apple Pay арқылы білектегі смартвотч пен төлем операцияларын жасай аласыз. Apple-дың бұл өнімі келер жылы нарыққа шығарылады. Шынында да гаджет бекітілген қолды сермеу арқылы мейрамханадағы отырысқа төлеу бұрын соңды болмаған. Оны кейбірі тіпті жомарттық деп те қабылдауы мүмкін. Apple-дың жаңалығын ақштан тыс жерлерде де қолдануға оқталып жүргендер тіркелген. Олар да дегендеріне жетті. Apple Pay ресми ақша аумағында ғана жұмыс істейді. Ал желіде пайда болған мәліметке сенсек, аталған жүйе арқылы Apple жанкүйерлері Канада, Австралия мен Біріккен Араб Әмірліктерінде төлем жүргізбек болған. Ол үшін бірнеше шарт орындау қажет. Атап айтар болсақ, Apple Pay аккаунты тіркелген банк картасы купертиндықтардың ақштағы әріптес банктермен берілу керек. Естеріңізге сала кетейік, бүгінде 500 банкпен байланыс орнаған. Және iTunes-те Америка Құрама Штаттары негізгі аймақ ретінде орнатылуы тиіс. Сонда ғана смартфонды NFC терминалына жақындатып, төлем жасай аласыз. Skype мобильді қосымшалар шығарумен айналысады деп кім ойлаған? Компания Quick деп аталатын бейне мессенджер жасап шығарған. Оның негізгі міндеті смартфон қолданушылары арасында қысқа 42 секундтық бейнероликпен алмасу. Осылайша компания өкілдері Viber мен басқа да бәсекелестерінен қалыспай келе жатқанын көрсетпекші болған. Ендеше жоба қаншалықты сәтті шыққанын келесі материалдан көрейік. Skype-тың Quick бейне мессенджері бір уақытта iOS, Android пен Windows Phone-да пайда болды. Microsoft велосипед ойлап табуды көздемеген болу керек. Олар басқа мессенджерлердің дайын үлгілерін көшірген. Бағдарламаға телефон нөмір арқылы тіркелуге болады. Әзірге тек телефонда сақталған нөмірлермен ақпар алмасу қаралған. Компания сервисті қарапайым етіп жасаған, сонда да қолданушыларды сөзге тартатын бір ерекшелігі бар. Мұндағы бейнероликтің ұзындығы 42 секунд. Мәлімет алмасудың жылдамдығын жоғалтпас үшін осындай шектеу қойылған. 42 секунд бейне орташа есеппен 5 мегабайт болады. Бұл интернет трафикті үнемдеуге де септігін тигізеді. Қосымшаның алғашқы сынағы көрсеткенде Microsoft оны шығаруда асығыстық танытқан. Өйткені барлық мобильді платформада бағдарлама қалыпты жұмыс істемейді. Бейне жазылған соң өшіп жататын жағдайлар көп кездеседі. Одан басқа Quick алдын ала жазылған бейнелерді жіберуге арналмаған. Тағы бір кемшілігі бейнеролик 2 апта сақталады. Ал осы желі арқылы алған видеоны телефон жадына сақтауға болмайды. Мәселен, осы сияқты басқа мессенджерлер, атап айтсақ, WhatsApp, iMessage бен Viber-де мұндай мүмкіндік бар. Тіпті мәтін хабарламасында жіберуге болады. Ал Skype Quick-тің мүмкіндігін әлі де арттыру керек. Сондықтан қолданушылар қосымшаны қалай қабылдайтыны белгісіз. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24kz сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.